тұрақтандыру қорындағы көкөністер қаладағы 19 әлеуметтік дүкенге қойылды. Өнімдердің бағасы нарықтағы құнынан 10-15% арзан. Қоймадағы көкөнімді саудалау бір ай бұрын басталды. Қордағы баға қымбатшылықтан құтқарама. Ақтөбеліктер арзан өнімді қайдан және қанша теңгеге алып жүр? Базардағы бағаны әріптесім Райгүл Еншібай бағамдап келді. Тұрақтандыру қорының қоймасына биыл тек ақтөбелік өнім ғана салынды. Бұл үшін жергілікті үш тауар өндірушімен келісім шарт бекіді. Барлығы 7,5 мың тоннадан астам картоп, 1,5 тонна сәбіз, осындай көлемде жуа және 40 қабат салынды. Бүгінде табысқа қарасты әлеуметтік дүкендерде картоптың құны 72 теңгеден, сәбіз 100 теңге, 40 қабат 84 теңгеден, сондай-ақ күріш пен қарақұмықтың бағасы да қол жетімді. Нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан сатылуда. Қорға түскен өнімдер көкөніс бағасы қымбаттайтын 90 айында саудаға шығарылады. Ақтөбеліктер бір айдан бері арзан өнімді алып жүр дейді әлеуметтік дүкен иесі. Біздің социальный магазинде арзан картошка. Картошка бізде 72 теңге. Былтыр, например, біз осындай уақытта картопты 74 теңгеден саттық. Бел 72-ден сатып атырмыз. Сапасы өте күшті, жақсы. Күніге деті 800 килограмм бір тоннадай картошка сатамыз. Бір жетте сонда 3 тоннадай картошка сатылады. Уже 4-ші жыл болды мен осы магазинді алғаныма. Жылда осылай сапасы жақсы, арзан, бізге стабилизационный фонд береді. Марков 100 теңге, капуста 84 теңге, гречка бар жақсы, өте таптаза гречка 288 теңге и күріш бар 462 теңге. Қоймаға салынған көкөністер тек өзіміздің алқапта өскен өнімдер. Ал ақ күріштің басым бөлігі сыр елінен жеткізілген. Арзан бағаны деп арнайы әлеуметтік дүкенге келетін ақтөбеліктер көп. Мен мына постоянно дүкенге келемін. Да, марков бұл қыздарда арзандау, аналы неден қарағанда. Анда 200 сом марков, а қыздарда 100 сом. Бәрі жақсы, нормально, әйтеуір бәрі жақсы. Тек арнайы дүкендердегі ғана емес, жалпы базарлардағы әлеуметтік маңыз бар азық-түліктердің бағасы бақылауда. Бізде күнде бағаны қадағалап отырады ғой бізде енді. Әкімшілік қадағалап отырады, күнде келген накладнойымызбен тексеріп, сол баға қойып береді, сонымен сатамыз. Қазіргі таңда шамалы осы қаңтар, ақпан айлары сауда жай болатын уақыт, а бірақ енді халық келеді біздерде. Сосын әр сенбі сайын жаңағы жәрмеңке болады, соған үйреніп қалған, сол кезде сауда болады. Енді қыста қанша дегенмен қыста сұлай ғой, баға жақсы. Біздер енді ана неден көтерме базардан алған немізге 10-15% қосамыз. Халық риза, мен келушілер, әркімнің өзінің клиенттері бар, жақсы. Өзге базарлармен салыстырғанда бізде баға өте төмен. Арзан өнімдер қор қоймасында жеткілікті. Қалада табыс серіктестігіне қарасты 19 дүкенде сатылуда. Сәуір айларына дейін жетеді деген жоспар бар. Райгүл Еншібай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.